облыс әкімі гүлмира кәрімованың жақындарына көңіл айтты әлеуметтік желіде жарияланған жазбада былай делінген бүгін облысымыздың тумасы білім беру саласының үздігі қазақстан республикасы парламенті сенатының депутаты гүлмира қызы кәрімова кенеттен өмірден озды туған туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтам бұл бәріміз үшін ауыр қаза гүлмира Райымбек қызы өзісінің маман еді еңбек жолын петропавлдағы қалалық классикалық гимназиясында бастауыш сынып мұғалімі болып бастады әр жылдары әл фараби мектеп лицейі директорының орынбасары нөмірі 17 жетінші ұлттық жаңғыру орта мектеп кешенінің директоры қалалық білім бөлімінің білім басшысы болды төрт жыл бойы солтүстік қазақстан облысы әкімдігінің білім басқармасының басшысы қызметін атқарды қазақстан республикасы оқу ағарту министрлігінің орта білім комитетінің төрағасы болды. гүлмира кәрімова биыл қазақстан республикасы парламенті сенатының депутаты болып сайланып күні кеше ғана куәлігі мен төз белгісін алған еді гүлмира райым қызы білім саласының дамуына зор үлес қосты оның еңбегімен жетістіктері жарқын бейнесі мәңгі есте сақталады